Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігі мен Қазақ ұлттық өнер университетінің ұйымдастыруымен өткен Астана мерей халықаралық конкурсында 5-ші сынып оқушысы 1-ші орын иегері атанды. Біздің кішкентай ғана қонағымыз арнайы Қарағанды қаласынан бүгін тікелей эфирге келіп отыр. Ендеше Мағжан Мыңбаевпен таныс болыңыздар. Ал Таңшолпан тіпті тұрақты көрермендер Мағжанды білуі де мүмкін, себебі тура бір жыл бұрын біздің студиямыздың қадірлі қонағы болған күнде. Мағжан, қайырлы таң. Сәлеметсіз. Біріншіден өзіңді осы жүлделі орынмен құттықтаймыз. Сол кезде де уәде беріп кеткен болатын, біраз әрі алда талай шығармашылық жоспарлар бар, осындай ойлар бар деген сияқты, мақсаттар бар деген сияқты. Сондай бір мақсаттардың біріне қол жеткіздің, қалай өтті жалпы осы байқау? Байқау жақсы өтті. Балалар көп болды. Қанша бала қатысты? Барлық баламен санағанда 300 балада. Санап үлгердің, 300-дей бала болды. 300 балаға қатысты. Біздің категорияда 50-дей адам болды. Қандай категория? Біздікі 10-12. 10-12 жас аралығында. Ол жерде, яғни, балалар тек өнерлерін ғана көрсетті ме? Әлде таныстыру сияқты болды ма, қосымша бір тағы сендерге берілген бір талаптар болды ма? Жоқ, балалар өзінің өнерлерін көрсетті. Сен дәл осы байқауда қандай өнер көрсеттің? Мен баянмен және домбырамен ән айттым. Енді Ардақ айтып жатыр ғой, 300-дей бала қатысты деп, 10-12 жас аралығындағы балаларға қойылған арнайы талап ереже бойынша өнер көрсеттім деп. Баяннан бастап қазір мүмкін біз өнерін тамашалаймыз. Сөйтеміз бе? Баяннан бастаймыз ба? Иә. Ал баяннан бастайық. Менде бала кезімде осы баян аспабына барғам. Бірақ ауырлығы сондай. Қазір ойнамаймын. Ұмытып қалдым. Қазір студиямыздың мейманы орындасын, ойнасын. Ыңғайлы ма, Мағжан? Иә. Енді 5-ші сынып оқушысына баян көтеру қаншалық? Нені тағу керек, Мағжан? Мағжан, қиын болып жатыр ма? Болды ма? Қазір. Қазір. О, тоқта. Күләп кең айтсаң, бәрін істеп бер. Енді құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырғандай, 5-ші сынып оқушысына баян көтеру қайдан, тіпті үлкен азаматтардың өзіне бұл аспапта ойнау оңай дүние емес. Оны көтеріп жүрген өзі үлкен жұмыс. Көтеріп жүру бір бөлек, оны ойнау керек, оның барлығын сезіну керек деген сияқты. Қазір енді өнерін тамашалайсыздар. Мағжан, қандай ән шырқап бересің? Халық әні Алқоңырды. Алқоңыр. Тамаша. Кеттік ал.
Қайдан шығып жатыр ма дауыс айтшы? Мына көкжастың ар жағында сені көріп отырған мағжан қаншама ата-аналар, менің де балам осындай болса ғой, шіркін. Алла тілі көзден сақтасын деп өзіңе тілектерін жаудырып. Бар болғаны 5-ші сыныпта оқиды. Дәл солай. Иә, баяны өзінен үлкен болса да, қандай тамаша ән шырқап отыр. Енді мағжан сыныптастарының өзіңе көзқарасы қалай? Мысалы, мектепте өнерлі балалардың жанында сыныпта иә, көбірек жиналуға тырысады, иә, дос болуға тырысады, жанынан табылуға тырысады, иә. Баянды алып тастасақ бола ма? Иә. Күреке тағы да көмектесеміз. Сенің де басқа өнерлі балалар осында байқауға барып жүрген балалар бар ма сыныбыңда? Сыныпта жоқ. Сен жалғызсың, иә? Қанша бала бар сыныпта? 13. 13. Қалай оқисың сабақты? Жақсы. Иә? 4 пен 5 болмаса ылғи 5 қана ма? 5. 5. Жарайсың. Жалпы өнерің, осы қатысып жүрген байқауларың сабаққа өз кедергісін келтіріп жүрген жоқ па? Ұстаздар ұстай ма? Ұстаздар жақсы көретін сияқты ғой, керісінше, иә? Мысалы, мені бұрын Мағжан, мен ағылшын тілі сабағына барған кезде маған ұстазым поэзия оқытқызып қоятын. Саған солай бір сабаққа еңбекке барған кезде, білмеймін, басқа бір сабақтар барған кезде ән айтқызып қоймай ма? Ондай болмай ма? Қатаң ба? Апайлар сабақ оқы деп айтамын. Жоқ. Ондай емес. Енді Мағжан, алдағы жоспарлар қандай? Қазір енді мына байқауға қатыстың. Тағы да біздің студияның төрінде көрермендерге жақынырақ көрсетіп жіберсек, дәл осы бір байқаудың бірінші орын иегері дәстүрлі ән номинациясы деп жазылған екен. Мұңбаев Мағжан Нұркенұлы. Дәстүрлі ән демекші, осы дәстүрлі әнге баулып жүрген ұстазым туралы тағы да бір көрермендердің есіне сала кетсек, иә. Менің ұстазым Ната Дәуренбек Аркенов. Ағайға бір жыл, екі жыл болып қалып барып жүргенмін. Иә, бір-екі жылдағы нәтиженің өзі қандай, иә? Жарайсың. Енді ағайың өзінің басты бір ерекшеліктерін, талаптарын айтып бере аласың ба? Мысалы, кешікпеу керек, осынша уақыт дайындалу керек деген сияқты. Сөзін жаттап алу керек. Қандай саған талаптар қояды? Мысалы, бір айда осынша ән жаттауымыз керек деген сияқты. Ондай қоймайды. Не деп айтады? Осы әнді жаттап ал дейді. Болды. Негізі адамның бар ғой, мына талант иелерінің өнерге деген өзінің құлшынысы, өзінің бір ынтасы болмаса, ол қанша ұстазы былай істе, былай істе дегенмен оны іске асыру, ойдағыдай орындап шығу ол деген оңай дүние емес. Енді осы ретте тағы да өзіңе сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа ағайың туралы айттың, міне ағайың оқытушының аты жазылып кеткен, иә? Ағайыңмен бірге таңдайсыңдар ма әнді, болмаса өзіңнің де ұсыныстарыңды айтасың ба? Мұғалім осылай айтып береді. Мысалы, жаңа Алқоңырдың өзі оңай емес, өте қиын ән. Оның үстіне баянмен орындау. Екі үш өлеңді тартып береді, қайсысын аласың дейді. Кейзі өзі айтады, осын таңдайды. Солай. Қазір кешегі байқауда көрсеткен өнеріңді көрсетіп жатыр, біздің көрермендер көрейік. Иә, енді дауысын берсек. Дауысы деген керемет. Иә, бір алыстан егер тек дауысын ғана еститін болсақ, сахнада 10 жыл жүрген азамат өнер көрсетіп жатқандай, иә. Тамаша. Тыңдай бергім келеді, иә. Иә, өте ерекше сұлу дауыс. Мағжан, енді саған мынадай бір сұрақ бар. Әлеуметтік желіде өзіңнің видеоларыңды жиі-жиі көріп қаламыз. Осы ретте сені көшеден танып қалып, балам сені көрдік деген сияқты адамдарды жиі кездестіресің бе? Жоқ, конкурстарда. Конкурстарда, байқауларда жиі айта ма? Сені көрдік деп. Енді мінде Таңшолпан бағдарламасынан өзіңді арнайы шақырып, жүлделі орныңмен құттықтап, көрермендердің есіне тағы да салып, мінекей осыдан бірнеше жыл бұрын біздің студиямызға келген Мағжан тағы да өзінің жетістіктерімен қуантып, тікелей эфирге келіп отыр деп айтып отырмыз. Жаттап алыңыздар, түрін қарап алыңыздар. Мағжан Мыңбаев. Иә, домбырамен ән шырқайық. Қандай ән орындаймыз? Кіші ардақ. Мына жақта үлкен ардақ, мына жақта орындалады кіші ардақ. Қаншалықты үлкен ардақ екен? Ал көрейік, тыңдайық. Қайда, бақ, бақайда, яқсай, шелек.
күлген айым, алыстанын әді іздеп келген әмәді. Негізі бар ғой, халалакул илай дейді, мысалы, лилили айрим деген сияқты. Енді мына әннің қайырмасының аяқ тұсында арнайы осы айтылатын жерлер бар ғой. Мысалы, сенің дәл айтып отқан нұсқаң ұнап отыр, сол жерін бір қайталап жүрші. Халалакул илай. Өте ерекше? Иә, қиын. Өте ерекше екен. Тамаша. Енді міне, ол кіші ардақ деген ән сұлуларға. Иә, аруларға арналған, иә. Сондықтан ардақ болса, ер азаматтарға арналған. Дәл солай, дәл солай. Жарайсың. Енді осы байқауда жаңа айтып жатырсың ғой, байқауға келгенде көпшілігі мені танып жатады деп. Ұсыныстар түсіп жатты ма шет мемлекеттерде үлкен жобаларға, байқауларға, фестивальдерге қатысуға? Иә. Қайда барғың келеді? Сол конкурста Паоло Альберти дейтін италианец болған. Сол өзінің отборныйына шақырып. Іріктеу кезеңіне? Иә, іріктеуге шақырып. Италияға шақырған. Барасың ғой енді? Иә. Қай кезең, қай уақытта болды ол? Әлі нақты әлде айтқан жоқ әлде? Негізі қай кезде шақырса да, қазір мінекей көрсетіп жатыр. Сол азаматтың италиялық сені осы байқауға шақырып жатқан сәті мінекей бейне таспада бар екен. Мінекей қараңыздар. Иә, тамаша. Мағжан, шынымен өзіңе тәнтіміз. Өнерің өрлей берсін. Ұйқыдан оятып жіберген кезде ән шырқай жөнелетін сияқты. Міндетті түрде. Дауысың өте ерекше екен. Осы бір дауысыңмен, үніңмен барша көрерменді тәнті етіп жүре бер. Дәл осындай сені дәл осындай дәреже жеткізіп отырған үйдегі ең басты ата-анаң аман болсын. Мағжан, көп рахмет. Барша осы жерде бізді көріп отырған көрермендерге, ауылдастарыңа, достарыңа бір қолыңды көтеріп сәлем жолдап қойсаң болады. Иә, қымбатты көрермен, таныс болыңыздар. Тағы да айтамыз, Мағжан Мыңбаев біздің қазақ елінің болашақ жұлдызы деп әбден айта берсек болады. Ең басты жолың ашық болсын. Шығармашылық жолындағы жеңістерің көп болсын. Көп рахмет. Жарайсың.